Ба, судай-сың ғой қазір. Есболдың дауысы шығып отыр ма? Мә, түсімде Есболды көрдім. Міне тағы бүгін. Ё-моё. Бля, судайды кайф қой. Е? Ба. Е? Е? Мынау. Е, Есбол. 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 Ема, Есбол. Ема, мынау Есбол ма? Ема, базар жоқ. Ема, аяқтың бәрі не ағасы не? Топас мен ғой, Асик, тупой. Асик? Мен таным. Асик деген кім? Өтірік білмей қалған болмаса, мал бері кел бері. Топас бері кел. Есбол. Сен қаяқтан келдің? Қаяқтан келдің, тупой? Есбол, қоймашы, мен танымай қалдың ба не? Жақын дедім келдім, жақындама маған. Қандай жақын? Мен қазір дейтін элегантный человекпін, мен дейтін жалғыз мас қасып келген адаммын. Берге бере, тупой жынды бас, нубиге, жынды бас. О, топас. Құшақтайын, берге сен подписчиктер бәрі іздеді ғой, білесің ба? Ема, Есбол, жансыл, беттәге шергеші. Каналымды қалай мастан сес ұстап алдым да, сағынып жатыр да, білем, мен де сендерді Беттеш, брат, ема. Мынау кім есі? Бұл сасып кеткен, туалетке түсіп кеткен ит қой, короче. Топас, қала жағдай емес, сағынбадың ба не, құшақтамай жатсың мені? А? Өмірімде екінші рет насыбай ішіп қойдым қайтып. Ема. Насыбай ішіп қойдым. Тупой қумашы, осы баяғыда ең бірінші рет маған келген кезіңде. Ема, ну тоқташы, амансайшы екеуміз, қалай жағдай, Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қай жерде? Бетті берші, кән, бетті берші, бетті берші, кән. Кән. Тупой қумашы, мен бетіне сүймейсің ба не сонда? Мә, бетіне сүйсем мен, Кетсесі, мен ондай гей емеспін. Топас, қумашы. Ну қалай жағдай, мен сағынбадың ба не сонда? Мә, сен чё-то сағынбаған сияқты болып тұрсың ғой мені. Неге біртүрлі болып тұрсың, мә, ренжідім саған, сағынбай тұрсың ғой мен сонда. Сағынбай тұрсың. Мастан су сыққан менен мен ғой, білесің ба, ояққа жылап-жылап. Мен сағындың ба? Сағындың ба? Онда бетіне сүйші, кән, бетіне сүйші, кән, бетіне сүйет, кән, кән, бетіне сүйші. Тупой қумай, ну бе, бері келе, ну. Айтпақшы, не ма? Не ма? Ана екеуі қаяқта? Кім? Кімді айтыпсың? Ана бір Димаш Нуппен, айтпақшы, сен жоқ кезде, в общем, көп қызықтар болды, көп қызық. Димаш Нупты. Не? Сосын артымен бір салып, қолына құман түсіп алған. Димаш Нуп не дейсің? Жоқ, жоқ, Димаш Нуп не дейсің? Димаш Нуп не дейсің? Димаш көрдім, көрдім, бәрі ракетамен тыпылады. Түстім да, сөйтіп баспен қадалып қалдым ғой, прикинь. Ема, ракетаң қаяқта енді? Кән ракетаң? Кән астында ма жердің? Кетейін да, күстей. Сосын бір салды, ақым мен сияқты дамбал мен сияқты дамбал киме дедім конкретно. Сосын? Сен офигел шығасың дедім да. Сосын екеуін көтін айырып, ұрып, ракетам отырып, ұрсып жібердім да. Топас, қуасың ба, олар қаяққа кетті енді? Білмеймін, брат, ол дейтін андай простой ракета емес ол дейтін. Инопланетяндардың ракета алып қаштым ғой мен, білесің ба? Айтпақшы, ну сен подписчиктер риск жоғалып кеткенде іздеді ғой, сен неғып жоғалып кетті деп қаяққа жоғалып кеттің сен? Білесің ба, біз үйге тоқтадық қой, біз сосын сен ауырып қалдың, сен ауырып жүргесін мен саған тамақ іздеймін деп бір кезде түнде біреу көріп қалдым, сосын алаға барып тап бір 4 инопланетянды өлтіріп алдым, сосын ракеталарын алдым да, тұқып отқан жерімді ұрсып кеттім байқамай. О, топас! Мен сені сосын түсімде көрдім ғой, білесің ба? Ема, білесің ба? Базар жоқ түсімде, бірақ сен айуан тұрып аттың, білесің ба? Бірақ қалай тұрдың, жалпы? Сен мынандай тамақ жеппін ба? Мә, мынандай тамақ жейсің ба? Мә, мә, нуп, сен мынандай тамақ жеп бердің, мә, мынандай. Инопланетяндың аяғы сондай ғой біздің әке. Енді ана Димаш Нуп пен Айфокс шалды қайдан құтқарамыз, Брат, өздері келеді олар енді, уайымдамасай. Енді мен сияқты өмір сүрсін сіздер. Біз алдына түсіп алып, тоқталма бірдеңе деді маған. Білесің ба, сен жоқ кезде, сен жоқ кезде мен Димаш Нуп мені, мен Димаш Нупты көріп, оның атасы бір бәле болып, в общем, короче, Димаш Нупты кәдімгідей өзіме, короче, бауыр басып, короче, асырап алған сияқты болдым ғой, короче, басында ше. Сөйтіп екеуміз жақсы араласып кетіп едік қой, сен не оған жының. Сен оны жының келді ма не, соны оған сонда жының келіп ұшырып жібердің ба или? Брат, басымды кетіріп еді. Екеуі күтіп тұр ғой, мен қалып жаттым, күліп тұр сіз. Е, ма, топас. Басына кигізіп едім сіз, конкретно айтайын. А, ана шалдың қолында дым жоқ па екен айтпақшы, ол всегда дәрет алып жүреді. Басына кигізіп едім. А, құман, құман. О, топас, дәрет алып кеткен құманды да, екеуі сен мазақ қылды ма сонда, е, ма. Е, оларды құтқару керек қой онда, е. Оларды екеуі күліп тұр сіз. Тағы насыбай жұтып қойдың ба? Мә, топас екенсің ғой сен, е. Так, не бар өзі? Е, мағласына сақын ғой. Е, топас қумай, е, ішпе онды. Қуады екенсің. Е, нуб, білесің ба, сен жоқ кезде біз үй алдық, короче, осы үйіміз осы, короче. Е, нуб, сен мен YouTube каналымды көріп жүрсің ба, нуб, көріп жүрдің ба YouTube каналымды? Сенің ба? Қай канал? Асик деген ана YouTube каналым ше, Майнкрафт түсіретін. Е, брат, көремде былайым ғой түсіріп. Неге? Димаш нубпен мені тастап кетті, Димаш нубты асырап алды енді дедің ба? А? Айтам, мені тастап кетті деп. Күнде балым өтеді, брат, күнім. Ема, біз қазір подписчиктер 150 мың подписчик жинау үшін бәрін істеп жатырмық. Е, тупас анау. Е, анау шалдың дәрет алып жүрген құман еді ғой. О, топас. Да, білмеймін осы жерде. Іше салдым әйтеуір. Е, нубе, жат, бергесе, нубе. Короче, Димаш нуб кетті ма енді? Димаш нуб кеткен кезде енді, так, мынау жататын жер сенікі енді, нуб. Мына жататын жер енді сенікі, Димаш нуб келем дегенше. Мынау компьютер сенікі. Қасында ноутбук бар, мынау. Мынау менің компьютерім. Қумай, мынау менің компьютерім, екі ешекті көрдің бе? Ол видео монтаждалып отыр, ол жақта, ол тимей ақ қой. Мына жерде кітап бар ғой, сен білесің бе, бизнес ашам деп. Е, алдында қалаға бардым, сен бизнестерін көрейін деп ше, мә, нубтың аты өшеді, заты өшпеген шығар деп ше. Сөйтіп бір кезде барып бизнестерімді көрейін десем, сөйтсем бизнестердің бәрін арестке алып жауып тастаған, аренда төленбеген, істемейді бір бәле деп. Төлемей салмайды. Е, айтпақшы, Оля больницадан шықты ғой, пит-пит. Кім? Оля, Оля, Оля. Брат, Оля мені қызықтырмайды, мен инопланетянадан бір қыз тауып алдым, үйлендім өзі. Топас қумай, біз сені Оляға үйлендіреміз деп жүріп қой. Е, ма, аяқ не істейміз енді? Мә. Брат, мен екі, маста, брат, екі балам болып қойды ғой, айтпақшы. О, топас десе. Қуасың ба? Е, өтірік алдамаса, е, топой. Николас. Ос, анаға барып едім, бір қыз әдемі екен. Бірақ оларда ондай жоқ екен ғой. Ой. О, топас, е, қумашы, нубе. Бергеле, нубе. Е, короче, нуб, мына жақта бір бәле қылып жөндейік екеуміз. Оған дейін сен, короче, анау мынау семей. Е, айтпақшы, сен білесің ба, біз Хаги-Ваги деген біреумен кездесіп, оны өлтірдік қой. Естідің ба сен? Естідің ба? Бірақ мультиктен көргем Хаги-Ваги деген, бірақ сенбеймін мен оған. О, тупой, біз оны өлтіріп тастадық, бірақ мен саған YouTube каналдарын көрсем жүрсе, мен саған YouTube каналдар Хаги-Ваги туралы көрсем жүрсе. Хаги-Ваги сен каналына сыққан ба ана? Е, еще Грини деген біреу шықты, оны әлі өлтірген жоқпыз, брат. Мультик сызып кеткен ба деп қоям ғой. Е, брат, Грини деген біреу шықты, оны біз өлтірген жоқпыз әлі, соны өлтіру керек бізге. Кел, мен саған көрсем. Қорықпаймын, брат, мен Америкада дейтін неше түрлі инопланетяндарды көрдім ғой. Паразан шықтың ба? Чё, е, топас. Жақсы көрдің ба сен? Е, енді кетпейсің ба? Нүгі подписчиктерің бәрі сен кете ма деп ойлап жүр, енді кетпейсің ба? Брат, мен екі балам бар, соған барып келемін тек. Е, қумашы, Нубе, нормально, серьезно айтшы. Кетпеймін, кетпеймін. Е, болды, е, құдыртасың ғой екен. Бля, мен жіберіп қой, брат, мен мал өзім. Е, мен енді барайын деп жүрдім ғой саған, е, айға, енді барайын деп жүрдім. Өтірік, өтірік, ниетіне. Мен сен күнде құтқарама деп. Аспаннан тек метеориттер ұшып қоясың, мә, офигеть деп отырдым ғой күнде. Е, бергеле, мен саған Хаги-Ваги туралы көрсем, так, мына компьютерға отыр, YouTube каналға кір, Асик деген. Кір, кір. Так, YouTube каналға кірдің ба, Асик деген? Кірдің ба? Жоқ, кірдім. Е, тупой, тупой подписаться етпепсің ғой, жынды. Мә, топас. Сен компьютер қуасың ба? Подписаться етіп қой, ну, Димаштың компьютері ғой, Димаш сонда подписаться етпеген ба не? Димаш. Ема. 129 мың болдым ама не? Ема, болып қойдық қой, прикинь, 150 мыңға барамыз енді, екеуміз тез-тез 150 мыңға барсақ дерске болады. Мен кеткенде 100 мыңға енді жетіп отырдық қой, ема. Сол, ема, сол, давай кіріп, давай тез-тез көре бер. Так, қазір мен ана, мен саған бутерброд анау мынау әкеліп берейін, қазір бутерброд анау мынау әкеліп. Так, мына жақтан сен телевизордан көру үшін, чтобы анан неден. Так.